Бүгін наурызнаманың 7-ші күні, яғни ұлттық спорт күні, биыл елімізде алғаш рет тойланды. Елордадағы арғымақ ат спорттық сауықтыру кешенінде мерекелік шара өтіп, ұлттық спортты дәріптеп жүрген спортшылар, қала тұрғындары мен қонақтары бас қосты. Аударыспақ, көкпар, теңгелу, қыз қуу секілді қазақтың ең танымал деген ойындар ойналды. Қонақтар тоғыз құмалақ пен асық атып, құс белгілік өнермен де танысты. Ұлттық спортты дәріптеп дамуына үлес қосқан ардагерлер мен қайраткерлер бүгін ерекше марапатқа ие болды. Бұл ел тарихында бұрын-соңды болмаған. Солардың бірі Кеңес одағының 9 дүркін чемпионы, көкпардың корифейі Әбілхан Дауылбаев. Әке жолын қуған ол 45 жыл ғұмырын көкпарға арнаған. Мен бұл қазақ аттың үстінде туылып, аттың үстінде өскен. Сол үшін қазақ бірінші орын бермеу керек деп балаларымды мен команданың капитаны болдым. Сол балаларды сөйтіп ұйымдастырып сөйтіп апаратын. Ат дүбірін естісе делебесі қозатын астаналық көкпаршылар бүгін Америкадан келген шабандоздармен ойнап көрерменді тәнті етті. Есеп 2-2 болып, достық жеңді. Шетелдік Кейси мен Хоуэлл былтыр бірінші рет көкпар ойнаған, содан бері жанына серік еткен. The horses are much bigger in the US and stronger, so it's harder to reach down and grab the goat, but very similar. We use the same tack, the same boots, everything. Көрермен назарына теңгелу, қыз қуу, садақ ату спорты да көрсетілді. Ат үстінде алысып, ақ білекті салысып аударыспақ спортында екі палуан бақ сынады. Соңғы жылдары ұлттық спорт қарқынды дамып келеді. Биыл қыркүйекте Елордада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді. Оған 100-ден астам мемлекеттен 5000-нан астам спортшы, 15-20 мыңнан астам шетелдік турист келмек. Бір жағынан ол біз елімізге үлкен бір жауапкершілік, екінші жағынан үлкен бір қуаныш деп айтқым келеді. Ол тек қана ұлттық спорт емес, ұлтымыздың мәдениетін, тарихымызды, ұлттық қол өнермен салт дәстүрді, ұлттық киімді, ұлттық тағамды насихаттаудың бір үлкен бір мүмкіншілік деп өзім ойлаймын. Ұлттық спорт қауымдастығының құрамына 10 федерация кіреді. Оның алтауы ат федерациясы. Өткен жылы федерация спортшылары 12 халықаралық жарысқа қатысып, 95 медаль жеңіп алды. Оның 35-і алтын. Аружан Серік, Михаил Казначеев, Атамекен Бизнес.